Дональд Трамптың үнді тұнық мұхиттық стратегиясы жаңа қарқынға е болып келеді. Дейсен бүгіні Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Ақш өңірлерге 113 миллион доллар болатында инвестиция салады деп мәлімдеді. Олар технологиялар, энергосектор мен инфраструктурының дамуына екпін жасамақ. Бұл бағдарлама турасында Вашингтон мен Пекин арасындағы даудамай үдей түскенде хабарланып отыр. Алайда Помпенің сөзінше, бұл бағдарлама Қытайдың 1+1- деген бағдарламасынан өзгеше екен. Қытайдың бұл бағдарламасы Азия, Африка мен Еуропа елдеріндегі инфраструктураларды қамтитын көрінеді. Бұл қаражат Ақштың экономикалық саясатындағы тынық үнді мұхит аумағының дамуы үшін салынып жатқан ақшасының бірінші көрінісі болып табылады. Ақштың мемлекеттік хатшысы осы аптада Малайзия, Сингапур мен Индонезия елдеріне сапарлайтынын да жеткізді. Сондай-ақ ол өңірде қауіпсіздік туралы жаңадан қабылданатын бағдарламалар турасында да айтып берді. Сонымен қатар мемлекеттік хатшы Ақш өңірді билегісі келетін әрбір елге қарсы тұрады деп мәлімдеме жасады. Біздер ешқашан үнді тынық мұхит ауданында билегіміз келмейді, алайда бұған жол берген елмен күресетін боламыз. Ертеректе Дональд Трамп Ақшта тұнық мұхиты серіктестігі туралы келісімнен алып шыққан еді. Бұл келісім еркін сауда аймағында жұмыс жасауды көздейді. Бұл стратегия туралы Вашингтон өткен жылы хабар таратқан еді. Дипломатиялық ортада тұнық үнді мұхитын Азия тұнық мұхитының ауданының бір бөлшегі деп атайды. Алайда бұл ауданда Қытай енбейтін көрінеді. Зимбабвада өткен билік тізгініндегі азаматты алып тастағаннан кейін сайлаудың даусын санап жатыр. Бұрынғы президент Роберто Мугабе елді 1980 жылдан бері басқарып келген еді. Бұл диктатор кімді қолдайтындығын анық жеткізді. Ол Зану PF деп аталатын өзінің бұрынғы партиясына қарсы дауыс беретіндігін жеткізді. Ол өз даусын демократтық өзгерістерді қолдайтын оппозицияға берген. Алайда елдің тұрғындары кімді қолдайтындықтары әзірге белгісіз. Екі кандидаттың біреуін таңдауға тура келеді. Бірінші азамат Зану PF партиясынан шыққан президенттің лауазымын уақытша атқарып жүрген Эмерсон Мунгава. Оны ауыл тұрғындары қолдап отыр. Екінші азамат Нельсон Чамиза. Ол демократтардың өкілі. Ол қала жастардың қолдауына ие болып отыр. Жастар бұрынғы саясаттан шаршап, жалпы жұмыссыздықтан жалыққан көрінеді. Дүйсенбі күні Чамиза дауыс берушілерге таңдау барысында қысым көрсетілгендігін де атап өтті. Оның сөзінше сайлау учаскелерінде кезек болып, адамдар көп күткен көрінеді. Еврокеңестің бас бақылаушысы азаматтар кезектің көп болғандығынан кімді таңдайтындықтарын білмей жатты дейді. Кейбір жағдайға сайлау жақсы өтті, алайда кейбір жерлерде сайлау мүлдем ұйымдастырылмаған, адамдар ашуланып кетіп қалып жатты. Біздер мұның жайғаны ұқсастық немесе шамалы ұйымдастырылған шара екендігін білмей отырмыз. Бұл 1980 жылдан кейінгі Зимбабадағы алғаш президент пен парламент сайлауы. Бұл сайлаудың алатын орны ерекше. Себебі осы сайлау арқылы елді қолған мемлекеттердің тізімінен алып шығуға болады. Ал бұл дегеніңіз елге шетелдік инвестициялар тартуға, халықаралық несиелер мен экономиканы қалпына келтіруге мүмкіндік туғызбақ. Дауыс берудің нәтижесі 4 тамызда белгілі болады. Егер сайлауға түскен екі кандидаттың біреуі 50% жинамаса, қыркүйек айында сайлаудың екінші кезеңі оздырылмақ. Американдық Калифорния штатында қызыл жалынды ауыздықтауға тырысып бағуда. Өткен аптада Рейдинг қаласының маңында басталған өрт «Кар» деген атауға ие болып үлгерді. Қызыл жалын Сакрамердодан 240 шақырым жерде өршіп тұр. Өткен демалыс күндері ол өзінің аумағын арттырып, Нью-Йорктың аумағындай болған. 6 адамның қаза тапқандығы хабарланып отыр. Олардың екеуі өрт сөндіруші. Сондай-ақ мерт болғандардың тізімінде әже мен оның екі шөбересі де бар. Тағы 7 адамды құтқарушылар іздестіріп жатыр. Барлығы кетіп қалды. Өрттің жылдамдығы сағатына 80 шақырымды құрайтын еді. Кейде тіпті одан да көп. Айналамызда күл қоқыс ұшып жүрді. Барлығы аулыма келетін. Мен бұл жерден кеткенім дұрыс болар деген тоқтамға келдім. Адамдарға қауіпсіз жерге көшуге дайын болу керек. Кейбір азаматтар қауіпсіз жерге көшкен жоқ. Кейбір үйіне қайтып келді. Арқаны кеңге салуға болмайды. Олар сақтық шараларын естен бір сәтте де шығармауы тиіс. Олар әлі күнге дейін чемоданның үстінде отыру керек.
Ақштың батысындағы өрттің таралуына аптап ыстық пен екпіні қатты жел қатты әсер етуде. Жалпы алғанда қызыл жалын 170 000 гектар жерге таралып үлгерген. Бұндай көрсеткіш соңғы 10 жылда тіркелмеген еді. Қызыл жалынды ауыздықтау үшін 3 500 өрт сөндіруші еңбектеніп жатыр. Дүйсенбі күні жоғалып кеткен малайзиялық ұшақтың есебін таныстырды. Тергеушілер әуе Боингісін әдейілеп баз бірі сөндірген деген тоқтамға келді. Алайда бұл кімнің қолынан келгендігі әзірге белгісіз. Жүйені біреу әдейі қолдан айырып тастаған. Тергеушілердің сөзінше бұны пилоттың өз жасауы да мүмкін, алайда бұдан өзгеде нұсқалар бар болып шықты. Біздер өзге біреудің бұны жасағандығын да айталамыз. Тіпті заңсыз ұшақты біреу басқаруы да мүмкін. Ертеректе биылғы жылы Малайзияның билігі жоғалып кеткен ұшаққа байланысты тергеуді тоқтататындығын жеткізген еді. Араға бірнеше ай салып, бұл тәжірибе өз нәтижесін бермеді. Жаңа есептен де борттың ішінде не болғандығы туралы болжамда жоқ. Бұл дегеніңіз жоғалған лайнер әлемдегі ең құпия авиация болып қала береді дегенді білдіреді. Лайнерде 239 адам болған. 2014 жылдың 8 наурызында олар Куала-Лумпурдан Пекинге бет алған болатын. Кейін олар бағытын өзгертіп, Үнді мұхитына түсуі мүмкін. Жоғалған ұшақтан тек қанаттардың 3 фрагменті табылыпты. Жаңадан тағайындалған Малайзияның үкімет басшысы тергеу жұмыстарын тек жаңа айғақтар табылған кезде бастаймыз деп отыр. Кенияның батысында қоныс тепкен фермерлер үшін ешкіден жасалынған ірімшік көптеген мәселенің шешімі болуы мүмкін. Бұлай деп жергілікті Патрик Васике тұжырымдап отыр. Ол Китала қаласында өмір сүреді. Бұл жердегі аптап ыстықтан сүт лезде ашып кететін көрінеді. Міне сол себептен де Патрик жаңадан альтернативін ойлап тапқан. Ол өзінің ауданын ірімшіктің меккесіне айналдырғысы келеді. Ол өз үйінде фета өндірісін қолға алған. Біздер жұмасына 5 литр ірімшік жасаймыз. Бұл бізге күніне $15 табыса келеді. Фермер бұл ірімшік рецептін көрші Угандада өмір сүретін ерлі зайыптылардан біліп алыпты. Ол жерде үйрету курстарда ұйымдастырылған. Қазіргі таңда жергілікті тұрғындар өздерінің өнімдерін дүкендер мен мейрамханаларға өткізіп отыр. Кения асхана үшін ірімшік бұл сирек кездесетін тағам, алайда бұл тағамға деген қызығушылық артып отыр. Жаңа ғана ірімшік қосылған самсаның дәмін таттым. Дәмді болды, маған оның дәмі ерекше ұнады. Барлығы жақсы болған еді. Тағамға қосылған ірімшік осы жерде жасалыныпты. Ешкі сүтінің құнарлығы көп. Ол жақсы қорытылады, оның лактозасы мен ақуыз аз. Васике болса, тек қана ірімшікті даярлап қоймайды, сондай қол мектеп оқушылар мен студенттерге ірімшікті үйретумен де айналысады. Ірімшіктің дәмі тіл үйіреді, ол қош иісті. Ірімшікті даярлап үйрену өте оңай. Ең қиыны жаңа өнімді нарықта өткізу болып табылады. Ауыл шаруашылық аудандарында ірімшік өте танымал тағам. Нью-Делиде үнді сән аптасының қызған шағы, подиумда той топтамалары. Ахмедабадалық Шамал Энпхумика деп аталатын дизайнерлік дуэт Үндістанның батысында Айналар музасы деп аталатын топтамасын ұсынуда. Бояу қанық, безендіру мен кестелері ескі технология бойынша жасалған. Үнді қалыңдығының дәстүрлі киім үлгісі еуропалықтардан айтарлықтай өзгеше. Алайда дизайнерлер қалыңдықтарға заманауи үлгі ұсынып жатыр. Жинақы пішім және ашық түстің орнына жұмсақ түстер таңдалған. Үндістанда қалыңдық көйлектерінің бірнеше түрі бар. Елдің оңтүстігінде қалыңдықтың негізгі киім үлгісі сари. 8 метрге дейін ұзындықтағы мата бай сәндік дәстүрлі өрнектермен көмкерілген. Солтүстікте анаркали міндетті атрибут саналады. Мынау туника көйлек шалбармен киіледі. Және әрине лехенга чоли үлгі сонау ұлы Моғол империясының кезеңінен таныс. Лехенга бисермен, пайеткамен тігілген ұзын етек. Чоли толықтырушы күрте. Көрсетілімге шыққан Болливуд жұлдызы актриса Киара Адвани. Ол күрделі гүл кестелі күрте мен шілтерлі жеңді чоли киіп, нәзік және романтикаға толы сән көрсетті. Керемет, маған сәнге не киіп шығуды таңдау өте қиын болды. Әрқайсысы әдемі, үйлесімді, бірінен бірі өткен. Ал бірақ осы маған арналған сияқты. Бірінші рет көпшілік алдына шығуға болатын үздік үлгі.
Үндістандағы сән апталығы 5 күнге созылады. Бұл елдегі маңызды сән шарасы. Вьетнам астанасы Ханоц көшелеріне күн сайын жүздеген мотоциклші келеді. Жүргізушілер қаланы басқан түтіннен қорғану үшін бетперде киюге мәжбүр. Мұнда шамамен 8 миллион адам тұрады. Олардың бәрі бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы қалыпты нормадан 4 есеге ластануы көп деп анықтаған ауамен тыныс алады. Осы айда жағдайды өзгерткісі келген Ханой билігі 2030 жылға дейін жаңа мотоциклдерді сатуға тыйым салды. Сондай-ақ терек егу жұмысын күшейтті. Бұдан өзге біз денсаулыққа зиянды А95 жанар майынан экологиялық таза Е5 биоотынына көштік. Дегенмен экологтар ауаның ластануына мотоциклшілер ғана себеп емес дейді. Құрылыс саласы, автокөліктер санының артуы, ауыр өнеркәсіпте өз үлесін қосуда. Сондай-ақ науқандық ауыл шаруашылығы қалдықтарын өртеуде әсерін тигізеді. Барлық тараптар мен департаменттер осы мәселені шешу үшін тығыз байланыста болу керек, ал бұл өте қиын. Алайда бұл қиындықтар қол қусырып қарап отыру керек дегенді білдірмейді. Елде электр қуатының көп бөлігін көмір жағу арқылы алады. Өндірушілер өндірісті тоқтату туралы ойлары жоғын білдірді. Мен бұл бизнесті тоқтатпаймын, көмір таусылғанша айналыса берем. Өмір сүру үшін басқа табыс табатын жерім жоқ. 2016 жылы Хонай оңтүстік шығыс Азия елдері ішінде ең лас қалалар қатарында екінші орынға көтерілді. Бірінші орында Таиландтың өндірістік қаласы Сарабури, ал төртінші орында Вьетнамның коммерциялық орталығы Хошимин қаласы. Монстр қаласындағы Босния және Герцеговинада дәстүрлі суға секіру жарысы өтуде. Жүрек жұтқан батырлар Осман империясы кезінде салынған ескі көпір маңына жиналды. Неретву өзеніне 27 метр биіктіктен секірет. Шараға қатысушылар осындай дәстүр көпір салынған соң бірден пайда болғанын айтады. Біз осылайша барлық секірушілерге, судың ішінде монстрға және осы спортты жақсы көретіндерге деген махаббатымызды білдіреміз. Қатысушыларға тәжірибе мен дайындық керек. Биіктіктен бөлек су температурасы да қауіп төндіреді. Әдетте өте салқын болады. Көп адамдар бала кезінен шынығады. Өткен ғасырдың 60-шы жылдарының соңында дәстүр ресми түрде шілденің аяғында өтетін спорттық жарыс статусын иеленді. Бұл көпір ескі орынның қалыпқа келтірілген көшірмесі. 1993 жылы арада 427 жыл өткен соң Хорват Босния соғысы кезінде ол толықтай бүлінеді. Қайтадан оны 2004 жылы тұрғызған. Мехикода майя өркениетінен сыр шертетін көрме ашылды. Экспозиция «Қызыл патшайым» Шибальбуға саяхат деп аталады. Онда жерлеу рәсіміне қатысты басқарушы Пакаль әйелі табындағы бұйымдар көрсетілген. Оны Циакпу Ахав деп атаған. Жаңалық бізге археологтарға майялар мәдениетінің байлығын, олардың жерлеу әдістерінің күрделілігін түсінуге көмектесті. Олар қазаны айрықша қабылдаған. Екінші жағынан бұл Паленка династиясының байлығы жөнінде ақпарат береді. Соңында ол ұмытылып қала беретін әйелдің рөлін көрсетеді. Біз көшбасшылар ер адамдар болған деп ойлаймыз. Алайда испан дәуіріне дейін билікте әйелдер маңызды рөл атқарған. Табыт 1994 жылы Чиапас, Мексика штатының солтүстік батысындағы қираған үлкен қала Паленкадан табылған. Экспонат Лос-Анджелестегі Гетти музейі мен Нью-Йорктік метрополитен музейіне қойылған. Көрмеде сондай-ақ жерлеудегі алқалар мен малахиттен жасалған бетперделер де бар. Біз оның аты Циакбу Ахав болғанын білеміз. Ахав сөзі ханым деген мағынаны білдіре. Біз тіпті оның жасы нешеде екенін, неше баласы болғанын, қашан күйеуге шыққанын, қайда екенін білеміз. Бұл бөлшектер оны адами кейіпке енгізіп, бізді өткен шаққа жақындата. Шынын айтсақ, ақпарат алу өте қиын. Майя өркениеті біздің ерамызға дейінгі 2000-ші жылдардан 250-ші жылдарға дейін қазіргі Мексика, Гватемала, Белиза, Сальвадор және Гондурастың батыс бөлігінде салтанат құрған. Көрме 9-шы қыркүйекке дейін ашық болады.
Мәскеудегі мемлекеттік тарихи музей Тургеневтің 200 жылдығына атап өтуде, көрмеге 19-шы ғасырдың ортасындағы артефактлер мен жазушының жеке заттары қойылған. Тургеневтің сүйікті картинасы жұмыс үстелінің үстінде үлгілі тұрған Мәскеу ауласы. Түнкерске дейінгі қала колориті жазушының шабыттандырып, оның шығармаларының сәніне айналған. Тургеневтің өзі жазған тарих шынайы өмірден алынғанын мойындайды. Алғашқы махаббат Мәскеуде болған жас классиктің ұсынысын қабыл алмаған ханымнан кейінгі ашы тәжірибесіне тола. Его обвиняли многие потом, что он вот это устроил. Көбі оны осы тарихта ашқаны үшін айыптады, бірақ Тургенев ешқашан ештеңе ойлап таппағанын айтқан. Барлығы артта қалды. Мәскеуліктердің үш портреті жазушының заманауи көзқарасы. Сылқым сұлулар Тургенев өмірде таңдаған әйелдерге мүлде ұқсамайды. Оған нақты дәлел операншысы Полина Виардо. Жазушыны ханымдар мықты мінездерімен тәнті еткен. Дәл солар Тургенев қыздарының прототипі. Бұл термин біздің бүгінгі мәдениеттегі өзгерістерді басынан өткерді. Тургеневтің әйелдері негізінен басқаша болса да шығармада жеңіл, көп оқылатын, біздің өмірден алшақ ханым ретінде танылады. Бұл адам білімді, томаға тұйық, ерекше ерлік жасауға қабілетті. Тургеневте оған тек әйелдер қабілетті. Тургеневтің кейіпкері және танымал бейнесі шабдалы ұстаған қыз. Вера Сава Мамытовтың қызы. Жазушы меценаттың үйінде жиі қонақта болады, және оның балаларының есінде жақсы сақталып қалған. Сұңғақ бойлы, кең жауырынды, ойлы сұр жанарлы жүзді адам ретінде. Мамытов балаларының айтуларынша, тізесінде кішкентай Вера отырған еңселі адам олардың естерінде алып бұрыл тартқан тұлға. Көрме қыркүйектің айына дейін жалғасады.